Assalamu alaikum ağay, menin atım Örken, eferde blogerler bağdırlaması. Bazarda özlerine ölçep alsa artığımen, al başka bir ölçep berse azaytıp berüşüler boladı. Yani tarazdan aldaушылар. Айталык әлде бир адам базарга барып сауда жасаганда сатуучуга өтө эрекше талап коёду. Жетпей алган жок па? Дурус өлчөдүнбү өзү? Айына 1 кг-га 70 грамм жетпей тур гой. Ал жагдай өзүнүн басына келгенде өзгөрөн аксын, өзүнүн аксын коргогондой коргамайды. Айтор бул утулмаса болду. Сүтсүк осы саудадагы тирликтин бүкүл тиршилигимизге тикелей катысы бар экен. Ол ата-ана, ер мен әйел, ага мен эне, аке мен бала, агай мен көршүнүн аксын берүүдө орун алуу мүмкүн экен. Айталык сиз 15 күн сапарга чыгып кеттиңиз. Отбасыңызга оралган соң 15 күн демалысыңызда тагы да үйдө жүрсүз. Себеп сырттагы жумуштар, кездешүүлөр, шаруа солай акталасыз. Мынеки дәл осы сылтаудың иесі әлгіндей таразыдан жегіш адамдарының қатарына кіріп қалады екен. Ал өзіне келгенде алдына жан салмайды. Иығымды оқалап берші. Баламасы қыспын жолдан бұлай тұр. Мама ертең сөйлесейікші. Бауырым бос емеспін. Айтайын дегенім өзгелердің назарын қатты қажет ететін адам жауапкершілікті өзіне келгенде де ең бірінші орынға қоя білуі тиіс. Әділетті сүйесің бе? Өзің де әділетті бол. Таразының тең түскенін қалайсың ба? Өзіңе қатысты жұмыстарға да мұқият назар сал. Өзгенің ақысын өндіре алмай жүріп, өзім деме. Өзіңе қалған жақсылықты өзгеге де тілей жүр. Осы тәртіп сақталмаған жерде адамдар арасында қарым-қатынас бұзылып, отбасы, дос-жаран, туған-туыстың беріктігіне орны толмас нұқсан келіп жатыр екен. Түсіндік. Ал жақсы өмір деген не? Машинаң тәуір болса, тойдан қалмасаң, ылғи ауыстырмасаң, екі айда бір қайтайын алып киетіндей біраз киімің болса, сол ма? Сіз үшін қалай өзі? Арман былай түсінуде екен. Біз жақсы өмір дегенді оңды солды несие ала алу, бірін жауып бірін ала алатынды айлығың болу, тойдан қалмау және өзіңде жиі той жасау, бірдеңе ғып қызметке орналасу, балаларды бір жерлерге тығып тамыр жаю деп түсінеміз ау осы. Шіркінай былай түсінсек қой, біріншіден қаржылай тәуелсіз болу, ең алдымен банктен тәуелсіз болу, яғни несие алмау, екіншіден өзің мен жақындарыңның денсаулығын күте алу, интеллектуалдық деңгейіңді көтеруге мүмкіндігің болу, үшіншіден болашаққа ақша жинай алу, оның ішінде үйленбеген дерді үйлендіруге, қазақтың жолымен көрімдік байғазыларды бере алатындай болуға, балаларды оқытуға, үлкен істерге араласса, қолдауға дайын болу үшін қор жинай алу. Бұл үшін біз бұған дейін бойымызда қалыптасқан біраз стереотиптерден арылып, жаңа форматтарға бой ұру керек. Енді тосын пікірге кезек берейік. Елдің бәрі ғалым болу шарт емес, әрі қажет емес дейді Асқар Базарбай. Біздің өмірді жеңілдететін ғалымдар емес, инженерлер, технологтар дейді. Сонда ғалымдар пайдасы ма? Жоқ, ғалымдар өнертапқыш инженерлері жоқ, ел үшін ғана пайдасыз. Себебі ғалымның мақсаты пайдалы бірдеңе жасау емес. Ғылым көкжиегін кеңейту, қоршаған орта туралы пайдалы пайдасыз ақпарат жинау, оны сорттап пайдаға асыратын өнертапқыштар. Ғылымдағы 99% ақпараттың пайдасы жоқ әзірге. Себебі инженер-технологтар ол білімді күнделікті пайдаға асыру жолын әлі ойлап таппады. Ғалым менталитеті мен өнертапқыш менталитеті екі бөлек дүние. Ғалым көбелекті не үшін зерттеу керек деп басын қатырмайды, зерттейді, тапқанын кейде болды. Көбіз өнертапқыштар сияқты пайда категориясымен ойлаймыз. Елге, жерге, өзіме, отбасыма пайда қайсы деп. Не үшін деген сауалға жауап іздейміз. Ғылым өйтпейді. Өнертапқыштық психологиясы бизнесмен психологиясына ұқсас. Ғалым кішкентай бала сияқты. Бәріміз ол сатыдан тым ерте өсіп кетеміз де пайда әлеміне сүңгиміз. Енді ғалым мен өнертапқыштың ара жігін ажырата жүресіздер. Айтпақшы, біз қоқысты бөлетін дүниені пайдаға жарату үшін ғалым болудың да қажеті шамалы. Қызылорда облысында өткен жылы 530 мың тонна күріш жиналған. Қара күріш өңделгеннен кейін оның 17-20% қауызға айналатыны белгілі. Ал бізде күріш қауызы кәдеге асырылмайды. Сонда жылына 90-100 мың тонна қауыз алқаптарда өртеледі, немесе қоқыс сияқты тасталады. Содан Аустралияға барған сапарымызда түрлі жемдердің қап сыртындағы құрамында күріштің өзі немесе жемі болса, оны ерекшелеп қызылмен жазып қоятынын байқадым. Неге бұлай дегенімізде, күріштің өзінен бастап қауызына дейін малдың асқазанында қызуды басады деп қалды. Елге келгеннен кейін 20 тонна қауызды турап, көрші облыстың Қарабұлақ ауылындағы құрама жем дайындайтын цехтарына тегін ұсындық. Біздер алған туралған күріш қауызын жемге қосқандағы нәтижесін көрген олар бағасына келісіп көптеп тапсырыс бере бастапты. Міне бүгінгі күні еліміздің басқа да облыстардан тапсырыстар түсіп жатыр дейді Марат Сәрсенбай. Көрдіңіз ғой, кәдеге қалай жаратуға болады. Біздің елде осылай іске асыруға болатын көптеген дүние бар, тек көзін аша білу керек. Бүгінге осы. Аман сау болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауда жалғастыра береміз.